Оразбаев Мухамеджан, 3022 топтың студентімін. Бізге тәжірибелік практикадан өту кезінде, яғни кәсіби практикадан өту кезінде педиатрия пәні бойынша жеке маған берілген тапсырма бойынша жүрек қан-тамыр жүйесіндегі мүшелер, яғни соның ішіндегі жүректің пальпация, перкуссия және аускультация техникаларын орындау болатын. Яғни бірінші жүргізетін техникам бұл менің пальпация техникасы деп аталады. Пальпация техникасын жүргізу кезінде біз сол қолымызбен науқастың оң иығынан ұстап, оң қолымызды жүрек төс сүйегінің денесіне қоямыз. Төс сүйегінің денесіне қойғаннан кейін бізде саусақтарымызды қабырға аралықтарға жатқыза береміз. Қабырға аралықтарын жатқызып, бұл жердегі анықтау, нені анықтаймыз бұл жерде? Бұл жерде жүрек іші түрткісін анықтай береміз. Жүрек іші түрткісін анықтайтын кезде бұл саусақтарымызбен оңнан солға қарай жылжытамыз. Оңнан солға қарай жылжытып, бұл жерде жүрек іші түрткісін анықтап аламыз. Жүрек іші түрткісі бізде қалыпты жағдайда орта бұғана сызығымен 5-ші қабырға аралықта 1,5 сантиметр ішке қарай орналасады. Бұл жағдай біздің жағдайымызда қалыпты жағдай орналасады. Және жүрек іші түрткісі бізде келесідей ерекшеліктер бойынша ерекшеленіп алады дейміз. Ол біздегі біріншіден ол ширина дейміз, яғни жүрек іші түрткісінің алаңы. Жүрек іші түрткісінің алаңы бізде қалыпты жағдайда 1-2 сантиметрге дейін болады екен. Немесе 1-2 саусақпен есептеп аламыз. Екіншіден ол биіктігі. Биіктігі дегеніміз ол жүрек іші түрткісінің колебания амплитуды дейміз, яғни амплитуды колебания дейміз. Яғни ол жүрек іші түрткісінің алдыңғы көкірек аралыққа кеуде қуысының алдыңғы қабырғасына түсетін амплитудасы екен, биіктігі дейміз. Одан күші дегеніміз ол біздегі ұстап тұрған, анықтап тұрған саусағымызға жүрек іші түрткісінің әсер ететін қысымы екен. Күші дегеніміз одан келесі бізде резистенттілігі. Резистенттілігі ол жүрек іші түрткісіндегі жүрек бұлшықетінің жағдайын анықтаймыз, былайша айтқанда. Мұндайтын техника ол перкуссия деп аталады. Перкуссия арқылы біз жүректің кеуде қуысының алдыңғы қабырғасына проекциясын және жекелеген камералардың алдыңғы қабырғаға проекциясын анықтайды екенбіз. Негізгі мақсат ол осы табылады. Яғни бұл жердегі жүректің бізде перкуссиясын анықтау барысында біз екі аймақты ажыратып алуымыз керек, екі зонаны. Ол бірінші зона, ол жүректің салыстырмалы тұйықтық зонасы деп аталады. Ал екінші зона ол біздегі жүректің абсолютті тұйықтық зонасы деп аталады екен. Жүректің салыстырмалы тұйықтық зонасы дегеніміз ол жүректің өкпемен жабылып жатқан бөлігін бізде жүректің салыстырмалы тұйықтық зонасы деп атаймыз. Ол жерде бізде қандай дауыс естіледі? Ол жерде бізде тұйықталған циркулятурлы дыбыс естіледі екен. Ал бізде екінші, яғни абсолютті тұйықтық зонасы деп атадық. Абсолютті тұйықтық зонасы дегеніміз ол жүректің өкпемен жабылмай жатқан беті. Ол жақта бізде абсолютті тұйық дыбыс естіледі екен. Біз бірінші перкуссия кезінде анықтап аламыз. Ол бірінші жүректің салыстырмалы тұйықтық зонасын анықтап алады екенбіз. Ол үшін біз бірінші оң жақ шекарасын анықтаймыз, содан кейін сол жақ шекарасын, одан кейін барып жоғарғы шекарасын анықтаймыз. Бұл жердегі оң жақ шекарасын анықтаған кезде бізде бұғана орта сызығынан төмен қарай перкуторлы дыбыстарды анықтаймыз. Яғни бұл жерде біз нені анықтап алдық? Бұл жерде өкпенің, оң жақ өкпенің төмен қырын анықтап алдық. Оң жақ өкпенің төмен қырын анықтап алғаннан кейін біз одан екі қабырға, бұл негізі қалыпты жағдайда 6-шы қабырғаға келетін болса, одан екі қабырғаға жоғары көтеріп, біз 4-ші қабырға аралыққа дейін көтерілеміз. 4-ші қабырға аралыққа көтерілгеннен кейін одан біз оңнан солға қарай бағыттаймыз. Оңнан солға қарай бізде саусақты бұл саусақ плесиметр деп аталады. Бұны біз төс сүйегіне параллель қоя дегенімізді оңнан солға қарай жүргіземіз. Оңнан солға қарай. Бұл жерде бізде жүректің ашық дыбысынан жүректің салыстырмалы ашық дыбысына, тұйық дыбысына дейінгі өзгерістер байқалады. Дыбыс кезінде бұл бізде қалыпты жағдайда төс сүйегінің оң жақ қырынан 1 сантиметр сыртқа қарай орналасады екен. Яғни бұл арқылы біз
жүректің оң жақ шекарасын анықтап алдық. Одан бар бізде сол жақ шекарасы. Сол жақ шекарасын анықтау үшін біз жаңағы жүрек түрткісін анықтап аламыз. Жүрек түрткісі бізде қалыпты жағдайда жаңа айттық. Сол жақ буғанның орта сызығынан 1 см бесінші қабырғалықта 1-2 см ішке қарай орналасады. Яғни ол жүрек түрткісі анықтап алғаннан кейін біз ол 5-ші қабырғалықта деп айттық. 5-ші қабырға аралық бойымен яғни линия аксиляр сантер дейміз, яғни алдыңғы қолдық сызығы бойынша оңнан солдан оңға қарай жүргіземіз, яғни перкуссия. Бұл жерде оңнан солға қарай, солдан оңға қарай жүргізген кезде бұл жүрек түрткісіне қайтадан келеді. Жүрек түрткісі яғни бізде салыстырмалы шекараның, салыстырмалы аймақтың сол жақ шекарасы болып есептелінеді. Енді жоғары шекарасын анықтаймыз. Жоғары шекарасы бұл жаңағы төс сүйегін алатын болсақ, төс сүйегінің бізде қырлық сызығы деген бар. Яғни төс сүйегінің қырлық сызығынан жоғарыдан төмен қарай жүргіземіз. Бірінші оң жағынан, кейін сол жағынан. Оң жағынан жүргізген кезде бізде екі жақтан да жаңағы жоғары шекарасы екінші қабырға аралықта анықталады екен. Екінші қабырға аралықта және ол төс сүйегінен екі жақтан да 1 см сыртқа қарай. Бұл жерде бізде не анықталады? Бізде тамыр будасы анықталынады екен. Яғни сол арқылы біз жаңағы жоғары шекарасын, одан бар оң жақ шекарасын, сол жақ шекарасын анықтап алдық. Одан кейін бізде қалған аймақтар үшінші қабырға аралық, оң жақтан үшінші қабырға аралық қалды. Яғни бізде жүректің конфигурациясын есептеп алу үшін оң жақ қабырға аралық қалды, үшінші қабырға аралық қалды. Үшінші қабырға аралық бойынша оңнан солға қарай жүргіземіз. Бұл бізде жаңағы саусақ прессиметрдің сыртқы аймағын жаңа белгілеп аламыз негізі. Сол жүрек конфигурациясын анықтап алу үшін. Ал сол жағында бізде жаңағы қалған айтылмай кеткен, яғни перкуссия жасалмай кеткен қабырға аралықтарды жаңағы перкуссиялап перкуторлық дыбыстарды анықтап аламыз. Сол арқылы жүректің конфигурациясын есептеп аламыз. Ол жүрек аускультациясы деп аталады. Жүрек аускультациясы кезінде біз екі тонда ажыратып аламыз. Яғни негізгі 2 тон. Бұл қалыпты жағдайда естілетін негізгі 2 тон. Бұл 2 тон, бірінші және екінші тон деп аталады. Немесе бірінші тонды біз систолық тон деп атаймыз, екінші тонды диастолық тон деп атайды екенбіз. Бұл 2 тон әртүрлі нүктелерде естіледі. Яғни бізде бірінші тыңдайтын нүктеміз ол бізде митральды клапанның нүктесі болып есептелінеді. Митральды клапанның нүктесі, яғни митральды клапанның ең жақсы естілетін жері бұл жүрек түрткісіне сәйкес келеді. Жүрек түрткісін анықтап аламыз. Жүрек түрткісі бізде сәйкесінше сол жақ бұғаның орта сызығы бойынша 5-ші қабырға аралықта 1-1,5 см ішке қарай орналасады. Яғни жүрек түрткісін тауып алғаннан кейін дәл сол нүктеде біз андоскоп немесе стетоскоп арқылы сол нүктеде бірінші тонды анықтаймыз. Яғни бұл жерде жақсы естілетін бірінші тон екен. Одан кейін барып біз екінші тонды анықтаймыз. Екінші нүкте бұл біздегі жаңағы аортальды нүкте екен. Аортальды нүкте ол ең жақсы естілетін нүктесі ол оң жақта екінші қабырға аралықта орналасады. Екінші қабырға аралық. Яғни екінші қабырғаның немесе шемшекті аймағында. Бұл жақта аортальды клапанның жағдайын анықтай аламыз. Негізгі бізде аускультациялардың негізгі мақсат ол бірінші тонды, екінші тонды және арасындағы паузаны және паузалар арасындағы жағдайды анықтап алуымыз керек екен негізі. Одан кейін бар үшінші нүкте ол бізде жалғыз нүкте болып есептелінеді екен, который жаңағы тыңдалу нүктесі де өзінің жаңағы анатомиялық, яғни топографиялық проекциясы да бір нүкте болып саналатын. Ол бізде жаңағы өкпе салонының клапанның нүктесі болып саналады. Өкпе салонының клапанның нүктесі ол сол жақта
сол жақта екінші қабырғалықта орналасады. Яғни ең жақсы естілетін жері сол жақта екінші қабырғалықта. Одан кейінгі бізде трикуспидальді клапан дейміз, немесе үш жармалы клапан деп атаймыз оны. Ол бізде ең жақсы естілетін нүктесі бізде жаңа семсер тәрізді өсіндінің, жаңа төс сүйегінің семсер тәрізді өсіндісіне сәйкес келеді. Бұл жерде біз үш жармалы қақпақшаның тыңдалу нүктесін анықтап алдық. Одан кейін бар бізде 5-ші нүкте болып саналатын Боткина РБ деген нүкте бар. Яғни бұл автордың атымен автордың жаңа құрметіне берілген нүкте. Бұл жерде біз үшінші және төртінші қабырғалар арасында, яғни қабырғалықтар арасындағы нүкте болып есептеледі. Бұл жер Боткина РБ нүктесі болып саналады.